Медициналық және әлеметтік мекемелерде тұратын мүгедек жандарға басқаша ерекше жағдай жасалуға жет, өйткені олар жылдар бойы тіпті кейде өмірінің соңына дейін тар қапастарда тұруға мәжбүр. Ұйықтау мен ояну емделу орындарында таңдай алмайды. Қазір сондай ортада 22 мыңнан аса адам бар. Сенаторлар осы санаттағы азаматтардың құқын қорғау қажет деп отыр. Яғни ұзақ уақыт жабық мекемеде тұрған адам қоғамда өмір сүру қабілетін жоғалтады. Ал біз мүгедектер хақы туралы конвенцияны қабылдай отырып, оларды көшіру мәселесіне де әлем қауымдастығы алдында жауаптымыз. Разработка официальной стратегии разрушения. Медициналық әлеметтік мекемелерді қысқартуды және мүгедек адамдар институтын жабу тұрғысында стратегия әзірлеуді ұсынамыз. Яғни мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған стационарды алмастыратын технология енгізу керек. Осылайша отбасыларын қолдауға жет. Қазіргі заңды жетілдіру арқылы аталған санаттағы азаматтардың қабілетіне қатысты әрі оларды қамқорлыққа алу бойынша шаралар қамтылғаны дұрыс.